Елбасы биылғы жолдауында жаһандық инфрақұрылымдық интеграция бағдарламасын құруды тапсырды. Қазақстан арқылы транзиттік тасымал екі есе артуы тиіс. Сондай-ақ мемлекет ішінде көлік жүйесінің озық технологиясын енгізу қажеттілігі тұр. Қазақстан Республикасы көлік және коммуникация министрі Асқар Жұмағалиев бастаған үгіт-насихат тобы Талдықорғанда президент жолдауындағы мақсат-міндеттерді түсіндірді. Тоғыз жолдың торабында орналасқан облыс орталығының елордамен әуе қатынасы да бар. Алдағы екі жылда әуежайдың ұшып-қону алаңы қайта жөнделіп, ұшақтар жаңартылуы тиіс. Бұл жерде тек жолаушы ғана емес, Еуропа мен Қытай арасындағы транзиттік жүк тасымалдауға да болады. Ол үшін азаматтық авиация саласын білікті мамандармен толықтыру қажет. Мамандар жетіспей жатыр. Соған болашақ программасына қазір қазақстандық азаматтық авиация саласының мамандарын дайындау болашақ программаға қосып отырмыз. Сол жастарымыз оқып осы жетілдіктен білім алып осы авиацияға келіп, авиациямызды көтерсін деген сондай тілекпен келіп отырмыз.